Құрметті ат түбірі естілсе, делебесі қозатын тәуелбайлықтар. Өзбекстан Республикасы, Науайы облысы, Үшқұдық ауданына қарасты Қақпатас елді мекенінде қазығынан ат үзілмеген Аспан Хангелді ұрпағы Батырашев Жалғасбай ағамыздың әулетінде дүбірлі той болып өтеді. Немерелері Әлинұрдың тілашар тойы, Бағдаттың бесік тойына арналған той 2022 жылдың 15 қазан күні таңғы сағат 8:00-ден басталады. Сағат 14:00-ден 17:00-ге дейінгі аралықта көкпардың шаңбастысы өтеді. 18:00-де келген қонақтарға әулетте қонақ ас тартылады. 16 қазан күні таңғы сағат 8:00-де ас беріледі. Сағат 9:00-де көкпардың ұлысы басталады. Көкпардың жалпы жүлде қоры бір айына $100 бас салым үшін. 2 тай, 3 өгіз, 2 қызыл түйе және де 15 миллион ақшалай жүлделер. Олай болса, барша атқа мінер азаматтарды дүбірлі тойда Қақпатас ауылында күтеміз. 4 аяқтың тарланы қазанатың, 2 аяқтың тарланы азаматың. Қазанат пен азамат бірге шапса, бүкіл әлем таниды қазақ атын.